1945 жылдың 6 наурызы, Сұрапыл соғыстың 1354 күні. Дәл осы күні Чехословакия шекарасында Украина майданы бірінші Румыния әскерімен бірге немістердің күшейтілген қорғаныс шебін бұзды. Кеңес әскері қарсыластың майданына қарай 20 шақырым жылжыды. 70 жыл бұрын осы күні Балатон қорғаныс операциясы басталды. Немістер Венгрия жерінде қарсы соққы беруді жоспарлаған. Бұл жерде Германияның соғыс әуе және танк күшін жанармайсыз қалдыратын мұнай кен орны орналасқан еді. Операцияның түпкі мақсаты кеңес әскерін шегіндіріп, Германияның оңтүстік аудандары мен Венаны қауіп-қатерден арылту болатын.